Өткен жылдың 25 желтоқсанын Шукаевтар отбасы енді ұмыта қоймас. Тілсіз жау санаулы уақытта шаңырақтарын ортасына түсірді. Өрт таңертеңгілік, үлкендер жұмысқа, балалар мектепке кеткенде болған. Абырой болғанда отбасы мүшелері дін аман. Бұл кезде өндірістік қызмет көрсету базасының слесарі Александр Шукаев жұмысына енді кірісіп жатқан. Жайсыз хабарды көршілерінен естіп, үйіне шұғыл жетіпті. Келгенде өрт сөндірушілер жалынның бетін қайтарған екен. Өрттен кейін осы қыстың мезгілі балдармен қайда оратынымды білмедім. Сасық қалдық. Когда пожарники потушили пожар, я зашла в дом. Өрт өшірілген соң үйге кіріп қарадым, шошып кеттім. Бәрі қап-қара, қабырғалар жанып кеткен. Бірінші ойым, жаңа жыл қарсаңында қайда барып паналаймыз. Енді тұра аламыз ба бұл үйде деген үрей болды. Біз бірінші үйді өрттен кейін көргенімізде шошып кеттік. Біз ойладық, мына үй жарамды бола ма, жарамсыз бекен. Сосын тағы ой болғанымыз, біздің балдары бар, сашкелер қайда тұрады екен, алдымыз қыс болып жатыр. Ойымызға тек сол бірінші ой келді. Ұжымның ауызбіршілігі осындай кезде байқалады. Басына сын түскенде Александрға көмектесуге барлығы атсалысты. Атырау мұнай құбыр басқармасының басшылығы шұғыл комиссия құрып, үйін қалпына келтіруге қаржы бөлді. Өзі жұмыс жасайтын өндірістік қызмет көрсету базасының ұжымы үйді жөндеу үшін асар жасауды ұйғарды. Осындай төтенше оқиғадан ешкім сақтандырмаған ғой. Әріптесіміз Александр Шукаевтың үйі өртеніп кеткенін естігенде бізде сасып қалдық. Содан жігіттерді жинап сөйлестік. Оған қандай көмек бере алатынымызды ақылдастық. Өндірістік қызмет көрсету базасының ұжымы бір күн ішінде қаржылай көмек жинады. Қолынан іс келетін жігіттер үйін жөндеуге жаңа жыл мейрамдарында күн-түн демей көмектесті. Басқарма басшылығы да үлкен көмек көрсетті. Өндірістік қызмет көрсету базасындағы қолдан іс келетін жігіттерді ұйымдаса қалды. Жаңа жыл мерекелерінде демалыстарын қиып, әріптесінің үйін жөндеуге кірісті. Бірі сылағын жасады, бірі электр жүйесін жүргізді. Жылу қазандығын да жаңадан орнатып берді. Олар демалыс сайын Александрдың үйіне жол салатын болды. Мақсат өрт шалған үйді жөндеп, отбасының қуанышын көру, қолдан келген көмегін жасау. Все нормально, закрываю. Решил предложить ему свою помощь. Мен үйінің электр жүйесін тартып беруге қол ұшын бердім. Себебі менің қолымнан келетін жұмыс. Сондықтан да осылайша көмектестім. Енді Александр жағдайын естіп, алда уақытта демалыс күндері қолымнан келетін шкатулкам бар, соның барымша соғып беріп, көмегім болсын деп, ұжымның атынан шкатулкасын соғып бердім. Әріптесіміз Александрдың басына түскен жағдайды ести отырып, оның үйіндегі жылу жүйесін жүргізуге көмектестім. Қолымыздан келетін жағдайдың бәрін жасауға тырысып. Айтқандай, адал достың да сын сағатта қасынан табылуы Александрдың бағы шығар. Елдар екеуінің қызметі бір, отбасымен аралас құраластығы бар құрдастар. Өрт болған күннен бері оның шаңырағында көмектесіп келеді. Үйінің ішкі жұмыстарын бітіру үшін арнайы демалыс алғанда көрінеді. Қазір үй қалпына келді. Негізгі жөндеу жұмыстарын ұжымдастар болып бітірді. Александр отбасымен бұл үйде тұрып жатыр. Мен арнайы отпуск алып, ұсақ-түйек жұмыстарына Александрға жәрдемдесіп жатырмын. Бас аяғы 2 аптада ұжымдастардың асарлатып көмек арқасында Шукаевтар отбасы қалпына келген шаңырағына оралды. Қиындықтың бәрі артта қалды, уайым сейілді. Ағайындарды паналап кеткен отбасы бүгінде өз үйінде бәз баяғыша өмір сүріп жатыр. Бәрінен де балалардың қуанышы бір бөлек. Еркін ойнайды, сабақтарына дайындалады. Біздің жаңа үйіміз әдемі, мұнда өрт болды деп ешкім айтпайды. Үйді әдемі ету үшін папамның достары мен әріптестері көмектесті. Большая помощь и поддержка. Әр нәрсенің қайыры бар дейді. Өрттің де арты жаңалаған үйімізге оралуға себепкер болды. Шынымды айтсам, қазіргі үйім өзіме қатты ұнайды, бұрынғысынан да әдемі. Жолдасымның қолдаушыларына ризамын. Барлық бос уақыттарын біздің үйді жөндеуге арнады. Бір сылақ жасады, бірі еден жаймасын төседі, әктеді, сырлады. Мен жолдасымның ұжымына бізге деген көмегі үшін ризашылығымды білдіремін. Өте мейірімді жандар. Осы өрттен кейін потолоктың бәрі құлады. Криша жарамсыз қалды, үй тұруға жарамай қалды. Осы бірге жасайтын жұмыстастарым келіп көмектесті. Ану басшылығына рахмет айтамын. Өзім жігіттеріме рахмет айтамын. Енді семьямен келіп қайтадан тұрып жатырық. Енді ешкімнің басына келмесін деп тілеймін. Бұл әрине ұжымның
ұйымшылдығы, татулығы, бірге көтерген жүк жеңіл. Жаппай атсалысып, басына қиындық түскен кезде жас отбасына демеу болды. Бәрінде шын ниетпен, мейіріммен жасал. Осындай ұжым ауызбіршілігі бәріне үлгі болса дейміз. Нұрлыбек Изатов, арнайы корпоративтік телеарна үшін Атырау мұнай құбыр басқармасынан.